қазіргі уақытта бизнестің, кәсіпкерліктің рөлі пайда табу, жаңа жұмыс орындарын ашу және салықтық түсімдермен шектелмейді. Дамудың белгілі бір деңгейіне жеткен соң бизнес өкілдерінің туған жерінің, өз қаласының және жалпы мемлекеттің дамуына үлес қосуы күтіледі. Өңір тынысы бағдарламасы Степногорск қаласында. Туған жер ұғымы адамның кіндік қаны тамған жері ауылы қаласынан басталады. Балалық шағымызда асыр салып ойнаған, көрші сыныптастармен қол ұстасып, мектепке бірге баратын көшелерді ерекше жылылықпен еске аламыз. Кез келген елді ұлт ретінде ұйыстыратын да туған жерге деген махаббат шығар сыра. Президент о чем говорит? Это же не только какие-то... Президент не туралы айтты. Бұл дегеніңіз тек қана рухани немесе діни тәрбиелеумен байланысты нысандар ғана емес қой. Бұл жерде инфрақұрылымдық нысандар да бар. Мысалы, абаттандыру. Жыл сайын біз 10 мыңға тарта көшет отырғызамыз және бюджеттен бір тиын да шығындамаймыз. Сондай-ақ мұның барлығы тек қалада емес, ауылдарда да іске асырылып жатыр. Көшеттер отырғызу, көгалдандыру. Осының шеңберінде спортшы жігіттер Бестөбе ауылындағы спорт залын қалпына келтіріп жатыр. Ақсуда биыл хоккей кортын қалпына келтірді. Биылғы жылы бізде бірқатар автомобиль жолдары жөнделді. Оған да бизнесмендер өздері қаражат жинап, шағын аудандардағы жолдарды жөндеді. Жергілікті атқарушы органдар мен жеке кәсіпкерлердің өз арас қимылы қаланың мүмкіндіктерін кеңейтеді. Жалғыздың үні шықпас дегендей, туған жеріне құрметі алға жетелеген барлығы бірлесіп, мүмкіндігінше қаланың көркеюіне өз үлестерін қосып келеді. Мысалы, рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру шеңберінде Степногорск қаласында ғалым, геолог, қоғам қайраткері Қаныш Сәтбаевқа арналған ескерткіш ашылған. Вот мы его на день город открыли. Ескерткішті қала күніне орай аштық. Бұл жерде жеке инвесторлар қатысып көмектесті. Жартысына жуығын шамамен 70 миллион теңгені біз салдық. Қалған жартысын жеке сектор қамтамасыз етті. Степногорск сияқты моноқалаларда қала құраушы кәсіпорындар, қала мен жергілікті атқарушы органдардың арасында тығыз байланыс бар. Осы үштіктің теңгерімді жұмысының нәтижесі қаланың бәсекеге қабілеттілігіне қол жеткізуге мүмкіндік бере отырып, қала тұрғындарының өміріне оң әсер етеді. Степногорск қаласында оның көркеюіне жылдан жылға үлес қосып келе жатқан осындай бірнеше қала құраушы кәсіпорындар бар. Очень много они. Олар әлеуметтік, рухани, діни инфрақұрылым бойынша өте көп көмектеседі. Айтар болсақ, мектептердің шатырларын жөндеу, медициналық жабдықтар сатып алу деген сияқты. Олар флюорография кабинетін жабдықтады, жедел жәрдемге арналған машина сатып алып берді. Одан басқа қаладан Бестөбе ауылына дейінгі автомобиль жолын жөндеу бойынша жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеуді қаржыландырды. Бізде подшипник зауыты туралы айтсақ, олар қаладағы 5 шағын ауданда заманауи спорт алаңын салып берді. Жаңа спорт алаңын көрген соң зауыттың жұмысымен таныспақшы болдық. Подшипник зауыты осындай бастамаларымен сонымен қатар тарихымен танылған. Қала құраушы кәсіпорындардың бірі биыл 40 жылдық мерейтойын атап өтуде. 40-летию приняли решение и построили. 40 жылдық мерейтойымызға орай осындай шешім қабылдап, жақсы спорт кешенін салдық, көрген шығарсыздар. Жаттығу құрылғыларының барлық түрлерімен жарақтадық. Екі шағын футбол және волейбол алаңы бар. Оның барлығын көркемдеп, келістіріп орналастырдық. Көшет отырғызып, орындықтар орнаттық. Қалаға өзінше бір сыйлық деуге болады. Зауыт директоры шағын және орта бизнес. Ірі кәсіпорындарға мемлекет ұсынатын мүмкіндіктер даму үшін ең қажетті көмек болып табылатынын айтып өтті. Жеке сектордың өз әлеуметтік миссиясын сезініп, әлеуметтік жауапкершілігін білдіруі ерікті түрде көмек қолын созынудан көрінеді. Бұл айтпаса да түсінікті ғой. Бұл өте қажет нәрсе. Инфрақұрылымнан бастап, үкімет моноқалаларға беретін жеңілдіктерге дейін шағын және орта бизнесті дамыту үшін қала осындай мүмкіндіктерге ие болғаны өте жақсы. Себебі осының арқасында олардың саны күннен күнге артып келе жатыр. Бұл жұмыс әрі қарай жалғасатын болса, республика шеңберінде кең көлемде таратуға болатын тәжірибеге айналары сөзсіз. Шағын және орта бизнесте қалыспай өз қаласының көркеюіне үлес қосуда. Мысалы, жеке кәсіпкер Дәурен Көлжанов қала тұрғындарына ең пайдалы сыйлық жасаған екен. Шағын аудандардың бірінде балалар және спорт алаңдарын өз қаражаты есебінен салыпты. Қалаға осы үкіметімізге, елімізге даму етіп көмектесіп, осылай мынау кішкентай балаларға болашаққа футбольный поле істеп, жаңа детский площадкамызды жөндеп, көшелерімізді жөндеп, соған көмек жасап, өз қолымнан келгенім істеп жатырмын. Неліктен таңдау дәл осы аулаға түскенін сұрап едік. 2 жыл бұрын кәсіпкер Степногорск қаласына көшіп келіп, дәл қазір осы үйлердің бірінде тұрады екен. Күн сайын терезеден аулаға көз тастағанда 4 баланың әкесі көңілсіздік орнайтынын айтады. Содан кейін не де болса жағдайды түзеп, ауланы жөндеуге өз үлесін қосу туралы шешім қабылдапты. Ауладағы ескі балалар алаңын жөндеп,
Футбол алаңын салуға және ауладағы кіреберісті кеңейтуге кәсіпкер 7-8 миллион теңгеде қаражат жұмсаған. Ашылу әлі болған жоқсы, мұна орайын жағдайымен кішкене келіспей қалды бәрі. Алла бұйыртса осы бір аптан ішінде бітіреміз бе деп ойлап отырмыз түгел. Сол болашақта арман қарай жалғастырамыз ғой әлі. Түгел бітті деп айта алмаймын. Көріп тұрсыз, кішкене бос жерлер бар, оның бәрін толтырып, халық бары риза осылай істеп жатқанға. Негізі мен өзім ойымша әр адам осындай жағдай істеп үкіметке көмектесіп халыққа нететін болса, ол қаламызда көтеріледі. Біздің Турцияда не кеміз бар, Арабияда не кеміз бар. Бәріміз осыны істесек, бәрімізді осылай көтеріліміз, адам боламыз, ел боламыз. А егер ел басы айтып отқанды тыңдамай, артқа тартып отқан болса, онда біз көтерілмейміз ғой, дұрыс қой. Шетелге бармай, ешқайда бармай өз елімізді көтерсек, біздің Қазақстанда жақсы болады. Биыл Степногорск қаласы үшін жаңа спорттық нысандарға бай жыл болған екен. Жалпы қала тұрғындары да жергілікті басшылық та спортқа салауатты өмір салтына үлкен мән беретіні көрініп ақтыр. Осы жазда қалада жергілікті билік көп функциялы спорт алаңын ашыпты. Данная площадка была введена в эксплуатацию в июле. Бұл алаңды биылғы шілдеде пайдалануға бердік. Кешенге шамамен 51 миллион теңге. Оның ішінде қала құраушы кәсіпорындардың қайырымдылық жарналары есебінен 8 миллион теңге. Қалған қаражат жергілікті бюджет есебінен жұмсалды. Әрине, бұл шараға қаланың қоғамдық өміріне бейжай қарамайтын жеке инвесторлар да қатысқан. Көп функциялы деген атауынан ақ көрініп тұрғандай, қалаған адам футбол, баскетбол, волейбол мен теннисті жекелеген алаңдарда ойнай алады. Қысты күні екі алаңға мұз қатыру жоспарланған екен. Сондықтан қыста жергілікті тұрғындардың бос уақыттарын өткізетін орында дайын. Один корт у нас предназначен для игр в хоккей. Бір корт хоккей ойнауға, екіншісі қала тұрғындарының конькимен сырғанауына арналатын болады. Сондай-ақ мұнда барлық тұрғындарға мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған жаттығу құрылғылары да бар. Спорт алаңын орманды саябақ қоршап жатыр. Ал қарсы бетте үлкен стадион орналасқан. Күндізгі уақытта алаңның есігі кез келген адамға ашық. Ал кешкісін жарықтандырылады. Сондай-ақ түрлі тәртіпсіздіктің алдын алу және қауіпсіздік үшін бейнекамералар орнатылған. Бұл орман саябақ аймағында жүгіру жолдары бар. Ал қыста адамдар мұнда шаңғы тепсе болады. Жазда жүгіруге немесе таза ауада серуендеуге өте қолайлы жер. Сонымен қатар жақындағы мектептердің дене шынықтыру сабақтары да осы алаңда өтеді. Біз келгенде нөмір 3-ші мектептің оқушылары түрлі жаттығу жасап жатты. Әдеттегіде ер балалар доп қолап жүрсе, қыздар жағы жаттығу құрылғыларын айналса оқытап жүр. Оқушылар мен жаңа спорт алаңының жай-күйі, таза ауадағы сабақтар туралы біраз әңгімелестік. Наши физруки иногда нас водят. Кейде дене мәдениеті мұғалімдері осында алып келеді. Осы жерде жаттығамыз өте жақсы жаттығу құралдарын орнатып берген. Здесь, когда у нас проходят тренировки. Сабақ осы жерде өткенде волейбол ойнаймыз, жаттығулар жасаймыз. Қыста ма? Қыста шаңғы коньки тебеміз. Лыжи? Коньки. Получается, как мы приходим с физруками. Мұғаліммен бірге келеміз, ұлдар футбол ойнайды, ал біз жаттығу жасаймыз. Мы за спорт! Туған жер бағдарламасын іске асыру енді қарқын алып келеді. Дегенмен ол қазіргі күннің өзінде туған жеріне сүйіспеншілігін білдіргісі келген, оның көркеюіне мұң-мұқтажын алаңдайтын еліміздің түкпір-түкпіріндегі отандастарымыздың жүрегінен орын тапқан. Егерде әр адам, әрбір кәсіпорын, шағын және орта бизнестің әр өкілі, әрбір ірі өнеркәсіп нысандары өзінен бастап, туған жері санайтын ауылдар, қалалардың, облыстың дамуына үлес қосатын болса, біраз уақыттан кейін отанымыз дамудың жаңа белесіне көтерілетіні анық. Здесь все добровольно должно. Бұл жерде барлығы өз еркімен болуы керек. Адамның шамасы келмей ме, бұл кедергі емес. Біз бұған түсіністікпен қараймыз. Жұмыс деп қол ұшын созып жатса тамаша. Оның барлығы уақыттың еншісіндегі мәселе. Биыл көмектесе алмайды, мүмкін басқа уақытта көмектесер. Рухани жаңғыру бір жылдық бағдарлама емес қой. Жалпы бұл әркімнің ойында жүруі керек. Біз әрқашан отанға, өз туған жерімізге деген құрметімізге, махаббатымызға сүйеніп осындай істерді жасауымыз керек. Президенттің де айтып отырғаны осы ғой. Әсіресе жастардың ойында жүруі керек.